Экспо көрмесінің басталғанына бір айдан асты. Бұл жайғаны шары емес. Көрме еліміздің экономикалық, мәдени және имиджтік әлеуетіне едәуір серпін береді. Ал оған келіп кететін қонақтардың басым көпшілігінің байланыс тілі ағылшын тілі. Демек, шетелдіктермен қарым-қатынас орнатудың бірден-бір жолы тіл меңгеру. Осы тұрғыдан алғанда, Астана қаласындағы Америка бұрышы маңызы зор мекеме. Сонымен қатар бұл жерде тіл үйрету жұмыстарынан бөлек техникалық жаңалықтарды таныстыру, 3D принтерлермен жұмыс істеу және заманауи роботты техникаларды меңгеру үйірмелері ұйымдастырылады. Негізінде бірнеше бағыттар бойынша жұмыс істейміз. Бірінші бағыты ол әрине кітаптармен таныстыру. Сонымен қатар ағылшын тіліне қазір сұраныс өте көп. Сондықтан да тегін ағылшын тілін оқыту іс-шаралары жүргізіліп жатыр. Және де жаңадан ашылған зона, ол зона Maker Space деп аталады. Осы бағытта қазірден балалардың ынтасын, қызығушылығын арттыру негізінде жұмыс жасап жатырмыз. Кез келген тілді игеру үшін сол тілде сөйлейтін орта керек. Ағылшын тілін жетілдіруге бағытталған Америка бұрышы орталығында келіп кету, оқулық алу, кездесулерге қатысу мен тіл үйрену толықтай тегін. Біздің кез келген іс-шарамыз болмасын, кез келген қызметіміз болмасын, барлығы тегін жүргізіледі. Сондықтан да барлық көрсетілетін жұмыстар, сабақтар болсын, кездесулер болсын, көптеген мастер-класстар жүргіземіз, барлығы тегін түрде жүргізіледі. Мекеменің директоры Перизат Өдебалиеваның айтуынша, басты мақсат қалың жұрт арасында ағылшын тілін оқуға деген ынтаны арттыру. Және бұл орталықтың тағы бір ерекшелігі, ағылшын тілі курстарына қатысушылардың 30%-ын зейнеткерлер құрайды. Зейнеткерлер атсалысып соған бірігіп өзіміздің үлесімізді қоспақпыз. Ол үшін біз алдымен өзіміз ағылшын тілін ақырындап үйренеміз. Қарт кісілерге де ағылшын тілі үйрету курсын аштық. Кез келген қарт кісі келіп осылармен оқи алады. Өйткені біз ең басынан бастадық ағылшын тілін, әліппесінен бастадық. Бір мақсат қояма, сол мақсатпен жүретін адамдар. Олар жан-жаққа бұрылмайды, тек бір бағытта жүретін адамдар. Бұл Совет одағының тәрбиесінің бір тиген ықпалы деп ойлаймын. Сондықтан да бұл кісілер, егер сабаққа да келетін болса да уақытылы келеді, сабақ орындауына байланысты уақытылы орындайды. Осы егде жасқа қарамастан бұл кісілердің ынтызарлығы өте үлкен. Сондықтан да ең кәрісі шатаспасам 77-ге келді ғой деймін. Айта кетерлігі Америка бұрышында жоғары технологиялық жобаларды жүзеге асыруға бағытталған Maker Space атты шеберхана бар. Елордада робототехника үйірмесін, 3D принтермен жұмыс істеуді қайдан үйренуге болады десеңіз, осы жерге келуге асығыңыз. Бұл үйірмеге де қатысу тегін, тек жүйелі түрде қатысатын балалар таңдап алынады. Өз жобасын жүзеге асырғысы келетін жастарды топ-топқа бөліп, оларға көмек ретінде мамандарды шақырамыз. Бүгінде балалар ақылды үй жобасын жасап шығарды. 3D принтердің көмегімен адам қолының қаңқасын жасадық. Өздігінен өшіріліп қосылатын шамды ойлап тапты деп орталық басшысы жаңалықтармен бөлісті. Әрине, университеттердің, колледждердің беріп атқан білімі өте үлкен. Соған қосымша ретінде өздеріне жақсы білім алу үшін, мысалы, ешқандай жерде тегін түрде телефонға приложение жазуды үйретпейді. Біз үйретіп жатырмыз оны. 3D принтер жұмыс істеп көпсі білмейді. Неге білмейді? Өйткені ол көп мектептерде, колледждерде ол орнатылмаған, сондықтан оны да көрсетуге тырысып жатырмыз. Қазір орталық қорында 1000-нан аса оқулық бар. Кітап сөрелері ай сайын жаңа кітаптармен толықтырылып отырады. 16 жасқа толған кез келген азамат қалаған кітабын жаздырып, үйіне алып кете алады. Орталыққа келген адам ағылшын тілін мүлдем білмесе, немесе оқып, ұмытып қалған болса, оны Elementary English, бастапқы ағылшын тобына жібереді. Сонымен қатар, кәсіпкерлік салаға енді қадам басып жатқан жандарға бизнес сабақтары ұйымдастырылады. Ағылшын тілінде деректі және көркем фильмдер көрсетіледі.
Демек, Америка бұрышында әр келушінің өзінің жайлы орнын тауып, тілді тереңінен меңгеруге мүмкіндігі бар. Мысалға, күнне менде тек оқуға келетін іс-шараларды есептемегенде, күнне 50-80 адам келу мүмкін. Яғни, ағым өте үлкен. Іс-шараларға байланысты, мысалға, ол келетін спикерге байланысты. Мысалы, Америкадан қонақ болып келген Қазақстанға бір спикерлер болатын болса, өздерінің іс-шараларын жүргізгенде, кейбір кезде 100-ден аса адамды жиналуы мүмкін. Сондықтан біз айына шамамен 5-6 мыңдай адамға қызмет көрсетеміз деп айтамын. Жастар көбінесе осындай мүмкіндіктердің тегін түрде жүргізілетін мүмкіндіктердің бар екенін білсе дейміз. Сондықтан көптеген іс-шараларға да қатысып жүрген жайымыз бар. Сондықтан да жалпы мақсат осы жолдан таймау. Бүгін Австрия және Ресей павильондарында қонақпыз. Бізбен бірге болыңыздар. Экспо 2017 көрмесіндегі Ресей павильоны танымал ондықтың қатарында. Павильонның көлемі 1800 шаршы метрді құрайды. Мұнда Ресейдің бірегей табиғи өңірлерінің платформасында ғаламның болашақтағы энергетикалық қауіпсіздігін қамтамасыз етудегі Ресейдің мүмкіндіктерімен таныса аласыз. Көршіміз халықаралық шараның «Баршаға ортақ болашақ энергиясы» атты басты тақырыбын Орыс Арктикасы аймағының бірегей үлгісі ретінде паш еткен. Дәл осы аймақ Ресейдің балама қуат көздерін дамыту тұрғысында ең келешегі зор өлкі саналады. Ресей технологияларын көруге келген қонақтар Арктика құрлығына түскендей болады. Мұзтаулардың арасында жүріп, қырау басқан павильондарын аралайсыз. Көршілеріміз жетістіктерін дауыл символымен бейнелеуді жөн деп тапқан екен. Арктика бұл пайдалы қазбаларға өте бай аймақ. Оның қойнауында қажетті ресурстардың барлық түрлері кездеседі десем қателеспеймін. Ресейдің қалың мұздықтар астындағы құрлықты зерттеп, аса күрделі аумақтарды игеріп жүргеніне біраз жыл болды. Арктикада өзге құрлықтарға да шарапаты тиетін аса ірі жобалар жүзеге асып жатыр. Бұл бірінші кезекте қоршаған ортаны сақтап қалуға қатысты. Ресейдің Экспо 2017 көрмесіндегі секциялары әлемнің үздік ойшылдары, мемлекет басшылары, ірі халықаралық корпорациялардың өкілдері жиналатын жаһандық пікірталас алаңы болып отыр. Себебі, Ресей көрме шеңберінде 100-ден астам іскерлік форумдар мен ірі халықаралық конференциялар өткізіп, әлемдік ауқымдағы маңызды мәселелер ортаға салынып, энергия ресурстарын тиімді пайдалануда туындаған ұсыныстар, атап айтсақ, жер қойнауы мен баламалы жасыл энергетика теңгерімін табу тақырыбында сауалдар талқыға түседі. Жаңа жүйе солтүстік мұзды мұхит аумағындағы Певек қалашығына ендірілетін болады. Бұны елді мекеннің энергетикалық дәріханасы деп атауға да болады. Станцияда 2-1 реактор жұмыс істейді. Ол 25 000 тұрғыны бар қаланы электр қуатымен үздіксіз қамтамасыз етіп тұрады. Жоба 40 жылға жоспарланған. Жаһандық экологиялық қозғалысты қолдау мақсатында ресейлік үздік 200 компания балама қуат көзі секторында озық технологияларын ұсынып отыр. Басымдық атом энергетикасына берілген. Ресей экологиялық жағынан әлеуеті зор, әрі аса тиімді технологияларды өндіріске енгізіп, осы арқылы айта-айта жауыр болған қоршаған ортаның күрмелуі мәселелерін түйінін шешуге басымдық береді. Ресей павильонында атом энергетикасынан бөлек жаңғыртылатын энергия көздерімен мұнай-газ, мұнай-химия, газ-химия секторын дамытудағы негізгі бағыттар ұсынылады. Жүзгіш электр станциясы белгілі уақытта промаға аялдап, қалалықтарды тұтынуға жеткілікті жарық қорымен қамтымақ. Жаңа жобаның жұмыс жүйесі толықтай автоматтандырылған. Ресейліктер ұсынып отырған технологиялардың әлемде баламасы жоқ. Мәселен, мына қабырға стендінде құр сурет емес. Жыл соңына дейін жүзеге асатын лидер мұз жарғышы. Алып су кемесінің басты ерекшелігі 4 метрлік мұзды еркін кешіп, жоғары жылдамдықпен бағындыра алады. Бұл қолданыстағы баламалы үлгілерінен екі есе қуатты. Бастысы, лайнердің ауа райы жағдайларына тәуелсіз түрде жыл бойы навигациялау мүмкіндігі бар.
жол машақатын шешу қамындағы мұндай сипаттамалар жүк тасымалдау ұзақтығын барынша қысқартуға қолайлы жағдай жасайды. Айта кетейік, Ресей әзірге атомды мұзжарғыштар флоты бар әлемдегі жалғыз мемлекет. Кіші өте тамаша ойластырған екен, тамаша ойлағанымызды, армандағанымызды көргендей болып тұрмыз. Себебі кейде кинодан көрген жаңағы мұзды мұхиттың мұздарын қалқып жүрген көрдік. Басқа да энергетика жөніндегі көптеген жетістіктерін, жаңалықтарының бәрін көзімізбен көріп, соған мәз болып тұрмыз. Өте жақсы екен, рас айтсақ, өзіміз Қазақстанның павильонында болдық. Осы енді рас айтсақ, арнайы бір 3-4 күн алып келу керек, оны көру үшін, мынаны жақсылап тұрып көру үшін. А так болғанда жалпы өте ұнады маған. Қатты ұнағаны Россия павильоны, оның ішінде атом энергетикасы ұнады. Жалпы осы экспо көрмесіне келгеніме қатты қуанамын, өкінбеймін. Халықаралық көрмеге қатысушы Австрия 870 шаршы метрге өз павильонын орналастырған. Павильон техникалық музей іспетті. BVM сәулетшілер жеңіп алған жоба австриялық қуат машинасы деп аталады. Көрмеге келген жұрт түрлі қондырғылар мен механизмдерді қосу арқылы таныса алады. Бір қарағанда тұтас шығармашылық табыс. Өйткені безендірулерінің өзі әртүрлі жастағы адамдарды өзіне баурап алады. Австрия павильоны балалардың ойын алаңы іспетті. Бірақ мұндағы құндылықтар ересектердің өзіне есептеледі. Оның тақырыбы адамның күші, энергия көзі. Яғни мұнда энергия күннен, желден немесе судан алынбайды, адамның тікелей еңбегінен алынады. Мәселен, мына темпі арқылы алғыстағы теледидарды көрсетеді. Аталмыш жоба қуатты барынша үнемдеудің мүмкіндіктерін көрсетеді. Әрбір келушінің назарын аудартпай қоймайтын құрылғылар Австрияның шығармашылық бейнесін танытады. Инновациялық жабдықтар тұрғындарды энергия аясында мәселелерді шешуге өз үлесін қосуға үндейді. Сондай-ақ жобалар бойынша ақпарат алуға мүмкіндік береді. Жасыл технологияларды пайдалану қоршаған ортаға шығарылатын зиянды қалдықтарды азайтып қана қоймайды, жаңа жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік береді. Еліміздегі әрбір 20-шы жұмыс орны осы салаға тиесілі. Біз павильонымыз арқылы адамдардың энергияға ұқыпты қарап үйренулеріне түрткі болғымыз келеді. Павильон негізінен отбасыға арналған, алайда бизнестік бағдарламамыз да жоқ емес. Қазақстан мен Австрия жасыл технологиялар бойынша ғана емес, сан түрлі салада әріптестік орнатуға мүдделі. Көрмедегі Австрияның ұлттық күні аясында Қазақстан-Австрия экономикалық форумы ұйымдастырылды. Әлемдегі ең озық технологиялардың бірі австриялық ноу-хоу экспо құрылысы кезінде де қолданылды. Мәселен, бір ғана Нұралем павильонын алатын болсақ, оның құрылысы кезінде австриялық 380 фотоэлектрлік панельдер пайдаға жаратылды. Яғни, дәл қазіргі таңда 1500 текше метрлік жерді алып жатқан күн панельдері алып ғимаратты қажетті электр энергиясымен толық қамтып отыр. Австрия елі көрмеге үлкен жауапкершілікпен қарайды. Бұл салада тәжірибеміз бай. 14 маусым күні ұлттық күнімізді атап өттік. Ауқымды шара аясында мәдени экономикалық жетістіктерімізді таныстырдық. Біздің ойымызша екі ел арасындағы экономикалық және достық қарым-қатынас даңғыл жолға түсті. Келушілер суды қайнату үшін немесе жарты сағат теледидар көру үшін қанша энергия жұмсалатынын да байқай алады. Сондықтан Австрия жасыл технологиялар саласында әлемдік көшбасшылардың қатарында 2030 жылға дейін толықтай жаңғыртылған энергия көздеріне көшуді жоспарлайды. Австрия павильонына кіргенімде өте жақсы жаңағы демалғандай болып отырмыз, әсер алып отырмыз жақсы. Мына балаларым жаңағы велосипедтерді көргенде көздері бәрісі жалтырап жаңағы велосипедке мінгенде біраз әдемі демалып қалады екенсің енді соны түсінсін. Енді өзім денсаулығым жоқтықтан мен алмадым енді оған шыны керек енді. Мына жаңағы бір качеля дегені бар баяғы балалық шағымызды еске алады. Мына балаларым айтып жатыр біздің кезімізде осындай качеля болатын қыр жай ағашпен ғана болатын ол кезде. Соны екі жақтан отырғызып жаңағы өзім елестетіп жатырмын жас балалық шағымды. Өте жақсы демалып жатырмыз мінекей. Мен Қарағанды облысынан Бұқаржау ауданы Жаңаталап ауылынан келдім. Мен өз белгімді сағынып кетіп осы экспоға келіп басқа белгілер теуіп қызығын көрдім. Экспо өте қызықты, көңілді деп ойлаймын. Мен пікірім мына павильон жақсы екен, кішкентай балам бәрі ұнап жатыр. Сол болашақты көріп таңғалып жатырмыз. Сол келіп осы экспоға қуанышты.
ағаш осылай жақсы жағынан көріне берсін деймін. Австрия мен Қазақстан табиғи ресурстарды тиімді пайдалану саясатын ұстанады. Австриялық компаниялар қоршаған ортаны ластаумен күресу және қалдықтарды басқару бойынша тәжірибе бөлісуге әзір. Жобаларды жүзеге асыру барысында Қазақстанның ерекшелігі ескерілмек. Алдымен тиісті зерттеулер жүргізіліп, кейін біздің қалаларға бейімделген нақты шешімдер ұсынылатын болады. Сіздермен бірге болған Арайлы Астана бағдарламасы. Астанаңызды назардан тастамаңыз. Тағы жүздескенше, күн жақсы.